Құрметті көрермендер, хабарлассаңыздар болады. Байланыс желіміз ашық, жеңімпаздарды күтеміз. Сәттілік тілейміз. Айя, сұрақ. Мен жауап берейінші? Иә. Айман, сәлеметсіз бе? Сізге бірінші айтатыным, мен сіз сияқты жігіт күтіп ақша алып отырған жоқпын. Мен қадам жасап жатырмын, ол біріншіден. Екіншіден, мен осы шаққа пиар үшін, хайп үшін келетін болсам, қатысушы болып келмейтін едім ба? Және де немесе Ильяс, немесе Бауыржан сияқты кісілерге келетін едім ғой. Хайппен пиар үшін келетін болсам. Сен өзің бірінші кімді таңдайтынды біліп келдің, кім сені пиар жасайтынды біліп келдің. Сондықтан сен үстіп келіп отырсың, өзің қол өнерің бәрін істеп көрсетіп келдің да, және де сен нұчонды ұнатып та келген жоқсың, және де ақша алып отырсың, бай іздеп отырсың деп сен айтпайсың маған. Түсінді ма? Сен ешкім емессің маған үйтіп айтатын. Аша ханым, айта кетсем ол бір. Мен негізі осы күнге дейін Тамирисқа жүзім дұрыс еді, дұрыс қараған едім, бірақ та сен мысалы сұрақ қойыншы. Пиар хайптың сөз мағынасын білесіз ба не екен? Қандай мағынада екен? Сол сөз жауабын айтқан соң бірақ сөйлесеңіз. Менің атымды қазір айтпай қой жарай ма өз аузыңнан? Мен брендім екен. Ильяс ренжіп қалған сияқты ғой бір тип. Томка? Абзал? Жоқ? Мен мына жерде Нұрсұлтан саған айтқым келіп отыр жаңағыдай. Внимание дейсің, анау мынау дейсің, мен алдыңғы бағдарламада ренжіме айтып кеткен болатын. Бұл қызды 18 жаста. Бұда әлі юношеский максимализм деген ұрып тұр бұл қызды, шын мәнісінде. Бұл қызға в данный момент 18 жаста қыз балаға не керек? Внимание, көп гүл, подар, кино, анау мынау, жаным күнім, ботақаным, айым деп өйстіп көтеріп жүретін жігіт керек та. Ертең бұл қыз уже жас келеді 22-ге, 23-24. Сол кезде ойланады да, маған керегі менің жанымда бола білетін ер азамат дейді да, мен арқа сүйей алатын ер азамат. Керек деп сол кезде ғана түсінеді да. Сонда, так что, бұл қызға бірде бас саған по идее дұрыс. Сонда мен 18-ден 22-ге дейін ухаживать етуім керек па? Примерно, да? Примерно, да. Мен уақытым жоқ, мен жазда үйренуім керек. Иә, айта ғой. Айта кетейін, мына жерде айтып жатыр ғой жаңа юношеский максимализм деп. Негізі Тамирис мен білуім бойынша жасы 19-да. Бірақ дизайнерскиймен айналысады, оқиды, өлең айтады, би билейді, өзі биден сабақ береді. 19 жасында мен істей алмаз, мысалы мен де істемеймін ондай нәрсені, бірақ Томми істеп отыр да мысалға сол нәрсені. Және де мына жерде қазір 18-19 жастағы бала бәленің бәрін біледі. Және де ештеңе көрмейді, ештеңе білмейді деп айта алмаймыз. Бұл жерде Томми ештеңе деп айтып отқан жоқ, внимание керек емес деп айтып отқан жоқ. Просто жылу жоқ. Және де ол мысалға мүмкін ученың адам, өзінің адам емес екенін түсінгеннен кейін барып аралар суып кеткен шығар, болды, сол жағына ғана түсіну керек. Альмира. 4-5, иә. Қош келдің, Тамирис. Енді не үшін келгенін айтып жатыр ғой, мында әркім өз ойымен. Бірақ өзіңе мәлім, не үшін келсең де. Әр сөз сатып қояды адам не үшін келген. Оны бірінші күннен ақ байқадық деп айттық қой. Бірақ Айманға қате айғайладың да. Сәл болсын кішірейіп, кісілігіңді көрсетпей кішірейген кезде сен мықты болар ең. Ол кісі сенен үлкен, және де бала шағасы бар адам. Және де бір сөзіңді айтып кеттің да, ақша үшін бай іздеп отырсың деген әңгіме айтып кеттің. Ол сөз білесің ба? Сен де өзің не үшін келдің? Сен де бай іздеп келдің онда. Жақсы ма? Бірақ ақша үшін бүйттің сүйттің демей ақ қой. Не себепті олай айтып отырсың? Біз мұнда не звезда болып ақша алып отырмыз ба? Дәлелің бар ма сондай нәрсеге? Неге өстіп адамды бір ана бір қателік аузынан бір адам таратып жіберген сондай нәрсені аласыңдар да мынандай дүние қып, сендер бірінші біздің орнымызда болбаңдар, содан кейін барып айтасыздар. Өздерің істеп отқандарың жігіт деп келіп отырсыз, бірақ жұртқа не үшін жігіт іздейсің деп айтады. Сен тұрып келіп жүріп кеп іздеп отырсаң, ол отырып іздеп отыр. Айырмашылық сода ғана. Иә, Жандәулет. Сәлем, қош келдің. Мынау алдында да бір әңгіме болған еді. Тамирсің қатты зам келіп тұр да, ренжімеші. Бұл жерде барлығы әпкең ретінде ақыл айтып жатыр, ағаң ретінде, ақыл айтып жатыр. Сан даже бір керемет бір сөз есіме түсіп кетті да, соны айтып өтсем ренжімесіздер. Мал тәрізді керек қылмас киімді, кетіргенсің кеудеңдегі сыйыңды. Шырын қызды шылым құрлы елемей, ит атқанда атасы ау тиім дейді. Бұл жерде саған әпкең ретінде саған ақыл айтып жатыр, сен кішкене кішепейіл тұрады. Просто алдында да маған бір сондай бір случай болды да, содан кейін Тамириске кішкене бір өкпем қалып қалды. Сол үшін Тамирис өтініш, иә, эфир сыртында болған әңгіме ол негізі. Тамирис өтініш, бұл жерде барлық айтқан адамның ақылын өзінің әпкем ретінде деп қабылда, жақсы жағынан қабылда, жарай ма? Сол. Пуча?
Негізі жаңағыдай бір екі жерде сәл қате кетіп қалдың, ашуы да шығар, мүмкін дұрыс түсінбеген шығарсың, одан тұрған ештеңе жоқ шығар. Бірақ енді ақыл айтып жатқан кезде де ақыл айтатын болады, және ұрысып сен пиар үшін келетін деген сияқты болады. Бұрде енді Айманка сәл наяз болып кеткен соң, какой ответ, такой привет, қыздың да мінезі бетінде тұр, енді оны жасыратын ештеңе жоқ. Бірақ дегенмен де Нучон айтатын ухажер болатын, тамақ ішем, киноға бардық, сөйлестік деген ғой. Енді қызға мүмкін спонтанно кетіп тауға деп, тауға апарып, қарға қадап, сондай бір қызық нәрселер керек болған шығар, мысалы сен оны берем маған шығарсың. Бірақ екеуінен осындай әңгімеден бұл жерде жұп шықпайды деп ойлаймын. Бауыржан мен Айя ғана мәселенің негізгі түп тамырын көріп тұрған сияқты, өйткені қалғанының барлығы ашуыза. Мен түсініп отырмын қазір жағдайды. Нұрсұлтан шынымен де суық жігіт, және де аспаннан айды алып берем деп айта алмайды, өкінішке қарай. Ал қыз баласына одан артық не керек? Сондай ниеті болса, иә, көңілі болса. Бұл жерде тамақ ішеміз, кездесеміз деген сөз ол қателік. Ол сенен үлкен бірдеңе талап етіп отырған жоқ, Нұрсұлтан. Ол тек қана көңіл, тек қана керек кезде хат жазу, қолмен жазу, сол сияқты бір тәтті дүниелер ғой. Ал Тамириске ренішіміз жоқ біздің тарапымыздан. Келгеніңе көп рахмет деп айтам, Томка. Ең бастысы ара қатынас тоқтаса да, болашақта сәлемдемелерің түзу, бір-бірлеріңді ешқашан кінәламаңдар. Ештеңе болған жоқ, ренжіткен жоқсыңдар бір-бірлеріңді. Жай ғана байқап көрдіңдер, бойым болмай қалды, онда тұрған не бар? Тұрған ештеңе жоқ, айналайын, аман бол. Кездескенде күліп амандасайық бір-бірімізбен дегенде, екеулеріңде одан артық ештеңе жоқ сияқты. Адамның күні адаммен дейді. Сондықтан бұл ақылды есте сақтайсыздар деген үміттемін. Томканы шығарып салайық, ендеше жайғасы ғой. Аяқталды. Ертең жариялайтын шығармыз біз өзіміздің жеңімпазымызды, иә. Ал сіздерге жаңалық, жақсы жаңалық, себебі біздің YouTube-ымызда, интернет желісінде бір сағат бойы біз сіздермен бірге боламыз, қызықтар болады. Әдеттегідей үміткерлер келеді, талқылау болады дегендей Голдбенміз ән айтады, ерекше үміткер бар. Сондықтан күтіңіздер, YouTube арнасынан көріңіздер қалаулымды. Ал сіздермен 12-де ертең Еуразия арнасында кездесетін боламыз. Сау болыңыздар. Thank you.